Райгүлдің бесінші балаға аяғы ауыр. Екі ұл, екі қыздан кейін Алла құрсағына тағы бір текті сыйды салып қойды. Отағасы Алдияр таңнан кешке дейін жұмыста, әскери адам. Райгүлді алды мектепте, арты балабақшадағы балаларын әрі-бері тасиды. Арасында жарты күндік жұмысына жүгіріп барып қайтады. Бесінші жүктілігі білінбей өтіп жатыр. Кейде ішінде бала барын да ұмытып шапқылап кетеді. Олай жасамасқа амалы жоқ. 4 баланың бабы, күйеуінің күтімі, үй тірлігі, жұмысы бәрі бір өзіне қарап тұр. Жұмыс істемей тек балалардың бабымен үйде тыныш жата алмайды. Ел жұрт Райгүлге қызыға әрі қызғана қарайды. Құдды 4 құбыласы тең адам секілді. Жұмыстағы бастығы Құдайға қараған адам болып шықты. Райгүлді еңбекқор, мықты маман, шебер тігінші деп алақанында ұстайды. Басқа мамандарға бермеген еркіндікті Райгүлге беріп қойған. Жарты күн жұмыс істейді, сол жарты күндік жұмысының өзі өнімді. Өзге әріптестері Райгүлді сырттай сөз қылғанымен ешқайсысы бетіне келіп көрмепті. Райгүл тек әріптестері арасында ғана емес, туыстары арасында да сыйлы, абыройлы. Райгүл бүгін жұмысына ыңылдап ән айтып тұрды. Менеджер отыр екен. Бүгін тапсырыс көп пе? Деді Райгүл амандық саулықтан соң. 10 шақты тапсырыс тұр, деді менеджер. Айтқандай, бастық сізге кабинетке келіп кетсін деді. Райгүл сырт киімін шешіп, сөмкесін қойып, ысылдап бастығының кабинетіне қарай аяңдады. Бастығы әдеттегідей жылы жүзбен қарсы алды. Бір аптадан соң декретке шығады екенсің. Қағаз жүзінде шықсаң шыға бер. Бірақ денсаулығың тартса, босанғанша келіп кетіп жүрсең болады. Айлығың жүре береді, деді бастығы. Айша Жүзбайқызы, сіздің маған жасаған жақсылығыңызды ешқашан ұмытпайтын шығармын. Шынымен айтарға сөзім жоқ. Мың рахмет сізге, Алла разы болсын, деді Райгүл толқып. О не дегенің, Райгүл, сен тігін компаниясының бетке ұстар маманысың. Осы компанияға қанша еңбегің сіңді, еңбегіңнің лайықты қайтарымы деп білгейсің, деді бастық. Райгүл мен бастығы екеуі біраз әңгіме шертісті. Құрбы деуге келмейді, дегенмен екеуінің арасында сондай жылы байланыс бар. Әділ басшы мен талантты тігінші емін жарқын әңгімелесіп, Райгүл кабинеттен көңілді шықты. Тігіннің қызығына кіріп кетіпті. Ойбай деп ұшып түсті Райгүл кенеттен. Не болды, деді жанындағы әріптесі. Сағат болып қалыпты ғой, балаларым, деп орнынан атып тұрғаны сол екен-ау. Ауа жетпей қысылып орнына қайта сылқ етіп отыра кетті. Райгүл, сізге не болды? Айша Жүзбайқызы, жедел жәрдем, деп менеджер жаны шығып шырылдап кетті. Райгүл қысылып жерге сүйретіле құлады. Өңі әппақ қудай боп қуарып барады. Іштегі баласын қос қолымен ұстай береді. Жерде жатып көзін әлсіз ашты. Бастық та, менеджер де осында, не істерлерін білмей дал болып тұр. Бір кезде Райгүл өз-өзіне келейін деді. Жедел жәрдем шақырып қойдыңдар ма? Деді басын көтеріп жатып. Иә, келмесін дей салыңыздаршы, мен жақсымын. Түнде ұйықтамап едім, басым айналып кеткен сияқты, деді Райгүл бастығынан ыңғайсызданып. Мына түріңмен есіңнен танасың ғой бір күні. Қатты зорыққан сияқтысың. Үйге бар да демал. Бірақ неге ауа жетпей қысылдың? Демікпең бар ма еді? Деді Айша Жүзбайқызы сұраулы жүзбен. Жоқ, ондай ештеңем жоқ. Денім сап-сау, міне, өзіңіз де көріп тұрсыз. Аздап басым айналғаны болмаса, бәрі дұрыс, деді Райгүл. Үйге жете жығыла төсекке құлады. Жолдасы Алдияр Райгүлдің түрін көріп шошып кетті. Саған не болды? Деп бәйек болды. Ұйықтап алайыншы, жөтел тиіп қалды ма, тұмау ма, түсінбедім. Әлсіреп тұрмын. Әйтеуір балаға ештеңе болмаса игі еді. Мені қойшы, ертең-ақ аттай шауып кетемін. Аздап жеңіл жүріп қалдым ба, салқын тигіздім-ау. Осы қарап жүрмей, деді Райгүл. Дөңбекшіп ұйықтай алмады.
Ауа жетпей бара ма, қайта-қайта өкпесі қысыла береді. Кеудесі тастай боп қатып қалғандай. Біресе кеудесінен кеңірдегіне дейін ашып ауырады. Ауыз жаппай жөтеле берді. Түн ортасында қызуы көтеріле бастады. Алдиярға жедел жәрдем шақыртпай, қазір түсер, сәл күтейік деп шыдап жата берді. Алдиярдың жедел жәрдем шақыртып жатқанын еміс-еміс біледі. Бір есін жиса, сұп-суық аппақ бөлмеде жатыр екен. Үсті-басын қозғалта алмайды. Медбикелердің өзара сөйлескендерін естіп біліп жатыр. Денесі мұздағанын біледі. Ішінде сәби бары есіне түсіп, басын көтеріп қарайын деп еді, әлі келмеді. Балам, балаларым деп дауыстап та айта алмады. Көзінен жасы ытқып шықты. Райкүл жан сақтау бөлімінде жатыр еді. Райкүлдің 2 жақты пневмония, коронавирус екені анықталып, дәрігерлер іштегі баланы шұғыл түрде кесір тілігімен алып, вакуумға орналастырды. Бала айы күні жетпесе де дін аман, өмір сүріп кететіні күмәнсіз еді. Құдайдың құдіреті, баладан коронавирус анықталмады. Ал Райкүлдің жағдайы күн өткен сайын ауырлай берді. Келесі күні әйел комаға түсіп қалды. Бұл жайт әсіресе Алдиярды қатты есеңгіретіп тастады. Жұмыс деп жүріп, әйеліне көңіл бөлмепті. Шеттей 4 баласына, вакуумде жатқан шақалақ сәбиіне қарап, не ойларын білмеді. Алладан бірақ нәрсе сұрады. Райкүлдің жаны тірі қалса екен деп, күні-түні дұға жасаумен болды. 4 баланың үлкен 2-і ғана не болып жатқанын шамалап біліп жүр. Қалған 2-і ойын балалары. Арасында аналарын сұрап қоятыны болмаса, алаңсыз ойнап жүр. Дегенмен, ананың жылулығы, мейірімі, қамқорлығы жетіспей арасында шәутеңдеп қалады. Балалардың үлкені Айжан болса, тез есейіп кетті. Анасы жандарында болғанда еш уайым шекпепті. Райкүлдің хал үстінде жатқаны Айжанға қатты батты. Әкесі үйге келгенде, аурухана жақтан жағымсыз хабар әкелмесе екен деп тілейді. Райкүл бұған дейін бір жері қыңқ деп ауырып көрген жан емес. Тіл тиді ме, көз тиді ме, әйелдің бұлай кенеттен жан сақтау бөлімінен бірақ шыққанына алыс жақын таныс туыс басында сеніңкіремеді. Қалайша, Райкүл ме? Жас қой, балалары кішкентай, олай-бұлай боп кетсе балаларына обал деп аяушылық танытқандар көп болды. Дәрігерлер де жартып ештеңе айтпайды. Қолдан келгенді жасап жатырмыз. Ар жағы бір Алланың құзырында деді дәрігердің өзі. Аянып қалып жатқан жоқпыз. Алдияр балаларын жайғастырып болған соң ауруханаға тартып отырады. Әйеліне де, баласына да кіргізбейді. Сырттарына қарап тұруға да мүмкіндік бермейді. Бар хабарды дәрігер мен медбикелерден естіп отыр. Сонда да отыра береді. Жұмыс тірлік жайымен қалды. Уақыт тоқтап қалғандай. Өміп осы тұстан бітіп кеткендей. Басқа тірліктің мәні де, мағынасы да жоқ. Алдияр Райкүлмен танысқан сәтін жиі есіне алады. Үріп ауызға салғандай сұлу, сүйкімді қыз болатын. Қылығы қандай еді, бір көргеннен ұнатқан. Райкүл болса не келіскенін, не келіспегенін айтпай жүріп алған. Алдияр жастық шағын еске алып ұзақ отырды. Әйелі олай-бұлай болып кетсе, не болмақ деген ой келген сайын өзінен өзі шоршиды. Шеттей балашағаның жағдайы мен болашағын ойлаудың өзі қорқынышты. Мен балаларымды жеткізермін ау, бірақ шешелерінің орнын кім басады деген сұрақ кімге қоярын білмей дал болды. Ойлап отырса, жұмыс пен үйдің арасында жүріп, әйеліне жылулығын таныта алмапты. Қатты өкінді. Райкүлді ренжіткен сәттері есіне түскен сайын өзін жегідей жеді. Құдай, маған енді бір мүмкіндік берші. Осыған дейін жасаған бар күнәм мен кінәмді бір жолға кешірші. Балаларымның анасын орнынан тұрғызсан, маған одан артық ештеңе керек емес. Райкүлімді алып кете көрме, тек қазір емес, уақыты келген жоқ, тым жас қой, деп терең күрсініп, көзіне іркіліп қалған көз жасын ішіне жұтып алды.
тістеніп отыр. Мұңын кімге шағарын білмейді. Үкіметті кінәлай ма, жүйені кінәлай ма, білмейді. Аурухана алдында отыр еді. Өзі секілді ауа бергіш аппаратқа таңылған, жақынын күтіп отырған зарыққандар көп мұнда. Ешкім ләм демейді. Тек аурухананың темір есігіне үмітпен үздіге қарайды. Темір есіктен суық хабар жетпесе екен деген бір ғана ортақ тілегі бар. Сөйтіп отырғанда аңырап жылаған дауыстан селк етті. Ақ шашты ана екен. Екі жағынан қолтықтаған медбикелердің қарсылығына қарамай, баламды көрсет, соңғы рет көрейін деп тепсіне шықты. Апа, болмайды, ұлыңызды көруге рұқсат бере алмаймыз деп медбике масканың астынан. Ей, оңбағандар, қарғыс атсын, жан дегенде жалғызымды жалмадың-ау, өлім-талымды өлімге қалай қиямын деп қара жамылған ана жерге отыра кетті. Алдияр бұл шешейдің баласы коронавирустан қайтыс болғанын түсінді. Өлім жітім үйреншікті болып кеткендей. Бір күнде қанша жан о дүниеге аттанып жатқанын аурухана қабырғасы ғана анық біледі. Қарапайым халыққа барлығы тұманды. Аурухана алдында тізілгендер іштері сезгенімен сыртта ешкімге ештеңе айта алмайды. Тек өз жақыны өлім мен өмір арпалысынан жеңімпаз болып, тірілер әлеміне оралса екен деп тілейді. Жұмыр басты пенде 3 күнде көрге де үйренеді емес пе? Басында сене алмағанымен, бұл жайт шын мәнінде өз бастарынан өтіп жатқанын түсініп, түйсігінен де бас шұлғып көнуден басқа амал жоқ. Алдияр да сөйтті. Дәл қазір бәріне дайын, бірақ Райкүлсіз өмірде қалай боларын елестете алмайды. Басына келіп кетіп жатқан сан мың ойдың жетегінде аурухана алдындағы сәкіде тұңғиыққа түсіп отыра берді. Ал Райкүлдің жағдайы бір қалыпты. Не өлі, не тірі емес. Не ары, не бері емес. Әйтеуір жүрегі соғып жатыр. Райкүл өмір мен өлім арасында ажалмен арпалысып жатыр еді. Бала кезден бойында қайтпас қайсар мінезі бар. Сол қайсар мінезі мен өмірге құштарлығы бойында қыз-қыз қайнап, Райкүлдің жүрек соғысын тоқтатпай тұрғандай. Әйелдің комада жатқанына 10 күн болғанда, Алдияр әдеттегідей есік алдында үнсіз отырған. Дәрігер кенет далаға шығып, бұны көзбен іздеді. «Я, аға», деп Алдияр орнынан ұшып тұрды. «Қан қысымы бүгін қалыптан жоғары», деді дәрігер. «Адам болмай ма деп қорқамын. Кез келген хабарға дайын болыңыз». «Неге олай дейсіз? Еш үміт жоқ па, аға? Қалаған ақшаңызды берейін, тек шыбын жанын аман алып қалыңызшы», деді Алдияр дауысы дірілдеп. Дәрігер басын шайқады. Сөйтті де шалт бұрылып ауруханаға қайта кіріп кетті. Алдияр сұстиып тұрып қалды. Бұл сөзді естігісі келмеген. Дәрігердің артынан жүгірді. «Өтінем, аға, қолыңыз болайын, бір көрейінші», деді Алдияр. Дәрігер басқа адамдардың ішінен Алдиярды жақсы танып алған. Оның себебі әйеліне күн сайын келіп, есік алдына түнге дейін отырып алады. Бір түрлі аяп кетті. «Негізі кіруге болмайды. Егер сіздің осында кіргеніңізді басшылық білсе, басым кетеді», деді дәрігер. «Аға, ешкімге білмейді, тек кірем де шығам. 1 минут беріңізші», деді Алдияр жыламсырап. «Жарты минут», деді дәрігер. Алдияр үстіне вирустан қорғайтын костюм киіп, жан сақтау бөліміне кірді. Райкүл өңі әппақ болып жатыр екен. Әрең таныды. Көзіне іркілген жастан беті буланып кетті. Костюммен жүру де, демалу да ауыр. «Райкүл, жаным, өтінем, кетпеші. Маған керексің. Балаларымыз сенсіз қалай өмір сүреді? Жаным, көзіңді ашшы, сен мықтысың», деп айтып үлгерді Алдияр. Медбикелер «Тездетіңіз», деп есік алдында тұр еді. Алдияр әйелінің қолынан ұстады. Райкүлдің қолы қимылдаған тәрізді. Алдиярдың жүрегі дүрсілдей соқты. Жан сақтау бөлімінен шыға салып, ебіл-себіл болып жылады. Әрі-бері өтіп жатқан адамдарға қарамады. Бәрінің де жүрегінде зіл батпан мұң бар.
Бірақ Алдиярдың мұңы бәрінен ауыр болды. Қолы қимылдап жатқан сияқты деген ой келген сайын үміт оты лап етіп жанады. Өзі де сенер-сенбесін білмейді. Алдияр үйге ерте келді. Балалары жәутеңдеп күтіп отыр екен. Балаларына бас-көз болып отырған анасын қапсыра құшақтады. Анашым. Алдиярдың анасы ұлын үнсіз түсінді. Құлыным. Райкүл олай-бұлай болып кетсе не істеймін? Мыналардың күні не болмақ деп, Алдияр іштегі бар уайымын шешесінің алдына жайып салды. Бұған дейін үнсіз іштей тынып жүрген. Анасы, бір Алладан үмітіңді үзбе деді де, көзіне тығылып келіп қалған жасын орамалының ұшымен сүртіп жіберіп, бүкшеңдеп теріс қарап, тамақ қамына кірісіп кетті. Екеудің әңгімесін балалары түгел естіді. Әкелерінің бұлай жүнжігенін бұрын-соңды ешқайсысы көрген емес. Үміт пен күдік айқасқан тағы бір күн осылай тәмамдалды. Алдияр жұмысты қойған еді. Ақша керек болған соң жұмысқа баруына тура келді. Жұмысқа барды деген аты болмаса, бұл Алдияр бұрынғыдан өзгерек. Не істеп, не қойғанын білмейді. Бар ойы аурухана жақта. Сол жақтан бір хабар келіп қалама деп елеңдеумен болды. Жұмыстастары Алдиярдың жағдайын жақсы түсінеді. Әрқайсысы қолдан келген көмегін жасап, бұның қас-қабағын бағып, құрақ ұшып жүр. Келесі күні Алдияр аурухананың алдында отырған. Дәрігер тағы да шақыртты. Әйеліңізді алып кетіңіз, өмірінің соңғы минуттарын үйде өткізсін. Біз қолдан келгеннің бәрін жасадық. Өкінішке орай, күн сайын жағдайы нашарлап барады, деді дәрігер. Алдияр терең күрсінді. Есі жоқ адам секілді дел-сал болып қалды. Не сенерін, не сенбесін білмей солқ тұр. Райкүлімнен айрылғаным ба? Дәрігер, мен әйелімді үйге апара алмаймын. Не болса да осында жатсын. Жүрегі соғылып жатыр ғой, деп жыламсырады Алдияр. Сізге ауыр тисе де ашығын айтайын. Ағзасы күресуден қатты шаршады. Тек жүрек қана ұстап тұр, бірақ ол да әлсіреп барады. Соңғы демін өз төсегінде алсын, деді дәрігер. Жақсы, мен туыстарымен сөйлесіп көлік жағын қамдайын, деді Алдияр. Райкүлді туыстары жартылай өлі, жартылай тірі күйінде үйге әкелді. Райкүлдің өз туыстары да, қайын-жұрттары да әйелді жер қойнына тапсыруға іштей дайындала бастады. Ал сәби ауруханада қалды. Адам болған соң береміз, дейді ақ халаттылар. Ең ауыр күндер мен түндер енді басталғандай. Үміт оты сөнуге таяу. Райкүлдің демі қашан үзілерін бір Алладан басқа ешкім білмейді. Бүгін ертең өледі деген әйел жүрегі дүрс-дүрс соғып, бір қалыпта жата берді. Медбикелер өздері де аң-таң болып, үйге келіп дәрісін құйып кетеді. Бұндай жағдай болған емес. Әдетте науқастар үйге шығарған соң көп уақыт өтпей жүріп кететін. Жүрегі мықты екен, десті олар. Райкүл аурухана 10 шақты күн, үйде тағы 10 күндей жатты. Әйелдің хәлін ешкім түсіндіріп бере алмады. Аурухананың бас дәрігері жағдайды естіп, өз көзімен көруге келген. Иә, тірі, жақсы динамика бар, деді дәрігер. Райкүлді туыстары кезек-кезек қарап, күтіп баптап жүрді. Сөйтіп төсек тартып жатқанына 30 күн уақыт болғанда, Құдайдың қалауымен әйел көзін ашып, о дүниеден бұ дүниеге қайта оралды. Алдияр жұмыста болған. Райкүлдің үлкен қызы Айжан сабақтан келіп, анасын қарап жүрді. Кенет ес-түссіз қорылдап жатқан анасының дыбысы шықпай қалды. Айжан шошып кетіп, жанына жүгіріп барып еді. О, тоба, шешесі көзін ашып, қарашығын қозғалтып, әлсіз қимылдап жатыр екен. Дереу әкесіне хабарласты. Алдияр жұмыстан алып ұшып жетті. Райкүл көзін ашып, жанында состиып тұрған қызын анық таныды. Айжан, деп терең демалды. Анашым, анашым, анатайым деп Айжан шешесінің қолын сүйе берді. Райкүл әлсіз қимылдап, Айжанның маңдайын әппақ, жіп-жіңішке,
солғын саусақтарымен сипады. Айжан елжіреп жылады. Райкүл жылаған жоқ. Тістеніп, орнынан тұруға қамданды. Анашым, тұрмаңыз, әкем келсін қазір, деді Айжан. Райкүл сол күннен бастап оңалып, беті бері қарап, қалпына түсе бастады. Алдиярдың қуанышына шек жоқ. Бір қойды әкеліп, сойып, етін жетім-жесірге таратып жіберді. Я Алла, барсың сен барсың Алла, деп басын сәждеге тигізді Алдияр. Райкүлдің сәбиі салмағы жетіп ауруханадан шықты. Бүгінгі таңда бұл отбасы ең бақытты отбасы. Алдияр Райкүлге жұмыс істетпейді, тек аман болшы деп, әйелін не ішем, не киім тигізбей алақанына салып аялап отыр. Балалары да бақытты. Ананың орнын бұл жалғанда ешкім ешқашан баса алмайтынын анық түсінген.